Номер 101 сайлау учаскесі Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті ғимаратының бірінші қабатында орналасқан. Сайлаушылар өз таңдауын жасауда. 18 жасқа толған Айша Салыбекқызының бұл алғашқы дауыс беруі. Саясаткер мамандығын таңдаған бойжеткен маңызды шараға аса жауапкершілікпен келгенін айтады. Мамандығыма сай деп ойлаймын. Сол соған қарап өзім солардың бірді-бірді программасына байланысты бәрін зерттеп барып таңдадым. Номер 101 учаскелік сайлау комиссиясының мәліметі бойынша аталған аумақта тізімге сәйкес 2513 сайлаушы тіркелген. Сайлау комиссиясының 11 мүшесі өздеріне жүктелген міндеттерді атқаруда. Қазіргі уақытта бізге 700-ге адам уже дауыс берді. 5 адам бүгіректер, олардың 2-і келіп дауыс беріп кетті, 3-іне комиссияның мүшелері барып, байқаушыларменен үйінен дауыс алып кетті. Сенімді өкілдер, бақылаушылар, бәрі неше тіркелді, соны бәрін айтып өтсеңіз? Тіркелгені бізде қазір 16, ішінде шетелдік те бар, 2 Құрама Штат Америкасынан бар, Германиядан бар, сосын қалғандары бәрі осы депутат кандидаттар, президент кандидаттарының өкілдері бәрі отыр. Осында 12-13 адам болып отыр. Шымкенттегі сайлауға 19 шетелдік бақылаушы қатысып отыр. Әзірге өрескел қателіктер байқамаған. 3-ші мегаполистегі саяси науқанның ұйымдастырылуына қатысты пікірін айтып өтті. Мен сағат таңғы 9-дан 3-ке дейін 20-ға жуық сайлау учаскесінде болдым. Сайлау учаскелері жабылғанша аралаймын. Әзірге менің көзқарасым процесс өте ұйымдасқан түрде, тыныш өтіп жатыр. Жалпы сайлау учаскелеріндегі атмосфера жақсы. Барлығы біледі қайда барып, қай жерде дауыс беретінін. Наразылық білдірген бірде бір сайлаушы көрмедім. Тек 2 учаскеде полиция формасындағы адамдар келгенде, мен комиссия мүшелерінен олар қысым жасап жоқ па, қандай мәселемен келді деген сұрақ қойдым. Олар тіркелген учаскесі бойынша дауыс беруге келген екен. Қазақстандағы сайлауға бақылаушы ретінде 3-ші рет қатысып отырмын. Оңтүстік өңірінде алғаш рет. Осыған дейін Семей, Өскемен, Астана, Нұр-Сұлтандағы саяси шараларға қатысқанмын. Көрші Ресей Федерациясының халықаралық бақылаушы ретінде қатысқан Валерий Федоров Қазақстандағы президенттік сайлаудың маңыздылығын атап өтті. Мен Шымкенттегі 4 ауданның 3-еуіндегі 10 учаскеде болдым. Сайлау тыныш ұйымдасқан түрде өтуде. Өйткені сайлау комиссиясының дайындығы олардың біліктілігі бірден байқалды. Сайлау учаскелерінде өзге тымыды елдерінен қатысып жатқан бақылаушылармен де сөйлестім. Олар бірауыздан саяси шараға Қазақстан жауапкершілікпен дайындықпен келгенін атап өтті. Сын ескертпелерге тоқталсам, бақылаушылар тарапынан 1-ші учаскеде сайлау комиссиясы мүшесімен бір азаматшаға 2 бюллетен берілген жөнінде ескертпе жасалды. Сайлаушы жұбайы мен баласына дауыс бермек болған. Бұл жағдай сынақ жүргізілгенде ескерілетін болды. Сайлаушылардың белсенділігі сағат 10 мен 12 шамасында жоғары болды. Бұл түсінікті де, өйткені таңертең Головкиннің күресі болған еді ғой. Сайлаудың заң шеңберінде әділ өтетініне сеніміміз мол. Шанхай ынтымақтастық ұйымының өкілдері де президенттік сайлаудың барысын бақылады. Маусымның 2-сінен еліміздегі сайлау науқанына дайындықты және барысын бақылаған халықаралық бақылаушы Сергей Сметанниковтың бағасына назар аударайық. За ходом подготовки к выборам здесь, в Шымкенте. 2-ші маусымнан Қазақстандамын. Шымкентте 20 учаскеде, Түркістан облысында 26 учаскеде. Олардың арасында 10 ауылдық округтерде орналасқан сайлау учаскелерінде болдым. Онда саяси партиялар мен үміткерлердің сенімді өкілдерімен сөйлестім. Сайлау халықаралық стандарттарға сәйкес, конституция аясында өтіп жатыр деген пікірлерін айтты. Ертең баспасөз конференциясында Шанхай ынтымақтастық ұйымы төрағасы мәлімдеме жасайды. Жұмыс барысында орын алған ескертпелерге тоқталсам, учаскелердің бірқатарында үміткерлердің суреттері мен олар жайлы деректер болмапты. Мұны комиссия мүшелері үгіт-насихат ретінде пайдаланылмасын деген мақсатпен қолданылмағанын айтты. Бақылаушылар сайлау аяқталғанша жұмысын жалғастырады. Сағат 20:00-де сайлау учаскелері жабылып, комиссия мүшелері бюллетендерді санауға кіріседі. Бұл процесті үміткерлердің халықаралық және саяси партиялардан бақылаушылар және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бақылайды.